Армысыздар, қайтадан еңбек министрі атанған Тамара Дүйсенова қайда және қалай демалды? Кезінде сізді Назарбаев демалысқа демалып кел Тамара деп жіберіп еді. Ханның қызы атанған экс-әкім Гүлшар Әбдіхалықова қандай қызметке жайғасты? Сейчас последняя зарплата, ну, я думаю, где-то 1 800 000. Бердібек Сапарбаевтың туған інісі билікке қандай жолмен келді? Вопрос, который задается мне уже около, наверное, 15 лет. Жалақыны сол күйі көтермеген бұрынғы министр Шапкенов мырза Атырау облысының башысы ретінде не тындырмақ? Біз жеке меншік компанияларда міндеттемейміз, біз оларға жаңағыдай сұрап жатырмыз. Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшымды жауап алдағы 10 минутта. Ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызда сөзбе-сөз бағдарламасы. Алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Дүйсенова ханым еңбек министрі боп қайта оралды. Тамара Босынбек қызы осылайша Ақордадағы жылы креслосын өзіне жақсы таныс былғары орындыққа ауыстырды. Дүйсенбіде министр боп оянған Дүйсенова бұл қызметке келмей тұрып, жағасын жайлауға жіберіп, арқаны кенге салып, алаңсыз, армансыз демалып келген шығар. Көпшілікті осы мәселе мазалайды, өйткені оның елбасыдан шаршап жүрсің бе деп сөз естігені есімізде. Министру Дүйсеновой я много раз говорил. Не болды енді, Тамара, айтшыны. Әлді шаршадың ба сен мына жұмыста? Ұстанамыз, бұл жөнінде біз үлкен жұмыс атқардық. Осы сыннан кейін Тамара Дүйсенова министр лауазымынан босатылған болатын. Ведомствоны бұған дейінде 5 жылдай басқарған ол, қызметтен кетсен де бір сәт демалмадым, үнемі қызметте болдым, жатпай тұрмай жұмыс істедім дейді. Енді маған уақыт беріңіздер, бір айдай уақыт. Скажите, пожалуйста, вы отдохнули? Подождите, значит, я всегда работала. Сонда мен бір айдай уақыт беріп, содан кейін өздеріңіз алдарыңызға шығып, қажетті жансыздың сұрақтарыңызға жауап беруге дайынмын. Тамара ханым, мына сіздің жаңадан сайланғаныңызға халықтың сұрауы көп. Себебі кезінде сізді Назарбаев демалысқа демалып кел Тамара деп жіберіп еді. Орыс тілінде жауап бердім. Мен барлық уақытта жұмыс істедім. Бір айдай уақыт сұраған Дүйсенова ханымды депутаттар да қамшылап отыратын. Сол кездегі мәжілісмендер, министр, мүгедектер мәселелері жоқ, өзге әлемде өмір сүреді деп көңіл толмастығын білдірген. Ал Қарағұсова ханым Тамара Босынбек қызына: «Тамара, өзгерші, өзгерші өзіңді» деп жалбарынып сұрағандай болды. Акиматам вообще наплевать на эти пандусы. С одной стороны, я Тамару Косыновну благодарю и поздравляю, и выражаю ей огромное соболезнование, зная, какая это работа. А с другой стороны, я говорю: Тамара, меняй себя. Ты должна не давать спать, начиная с премьер-министра и заканчивая всем. Потому что благодаря тому, что ты работаешь со всем инконтингентом, они все работают. Іске кіріскенде әкім қаралар тұрмақ, тұтас үкіметті табандарынан тік тұрғызуға кеңес берді. Қатты қажет болса, түн жарымда премьер-министрге қоңырау шалудан да қорықпауға шақырды. Мұның бәрін Дүйсенова ханым бұл жолы ескерет деген сенімдеміз. Ал ведомствоның бұрынғы басшысы Шапкенов мырзаның мына бір ойымен келсем екен. Тек қана доллар өсті деп барлығын қарауға болмайды. Мысалға, көп затта долларға да байланысты емес қой. Сондықтан оны бірден тек доллар деген осындай өсе кетті екен де бәрін біз Қазақстанның өзінде де өндіріп жатқан өнімдер бар. Ал Ресей мен Украинада мысалы доллардың ешқандай қатынасы жоқ. Ұлттық экономика министрлігі кеше өздеріңізде сұрақ қойдыңыздар ғой, мен әріптесіммен. Ол кісі айтты, өзіміздің жаңа қарастырып жатқан бағдарламамыз бар деді. Күтейік те. Хош, келсем ме, жоқ әлде қарсы пікір айта ма, ол жағасы қатты маңызды емес. Жұрттың шайлығына да жетпейтін айлық мәселесін Шапкенов шешеше ме, осы ғой бізді алаңдатып отырғаны. Серік мырза жалақы проблемасына келгенде жұмыс берушілерге тек үндеу жасаумен шектелген еді. Біз жеке меншік компанияларда міндеттемейміз, біз оларға жаңағыдай сұрап жатырмыз. Мысалы, сіздерде себебі дұрыс айтасыз, мысалы оны экономикасы көтере ме, оны көтермей ме, ол да бір бөлек сұрақ қой. Бұл жерде ешқандай міндеттеу деген жоқ, өте дұрыс айтасыз. Жалақы деген жұмыс беруші мен жұмысшының ортасында келісім шартқа сәйкес бекітіледі. Мысалы қазірдің өзінде мысалы жалақыны көтер деп сұрап отқан жұмысшылар, олар кезінде сол келісімшартқа қол қойған, сол жалаққа жұмыс істейміз деп.
Әрине, бәрі орында тұрмайды. Енді экс-министр Серік Жамбылұлы әкімнің жалақысын алатын болады. Ол ел ордадан Атырауға қоныс аударды. Мұнайлы ордаға жетекшілік етпек. Негізі осы еңбек министрінің орны әкім қылатын трамплин іспетті. Мысалы, Гүлшара Әбдіқалықова да бұрын еңбек министрі болды. Кейін білде әкім атанды, тіпті жолды жапқыш басшы болып шыға келді. Қызылордан әкімі келеді деп, мынау жүретін көшемен қоғамдық көліктің жүргізбей тұр. Әкім жүрсе жүрмейін бе кенде, тұрғы есіп тұрсы болды. Сонда сендерге тапсырма келеме немене, облыстың әкімі кесе болды, қоғамдық көлікті жүргізбенде деп таксистерді мақыл. Мына қоғамдық көлік қой, біз жүргіміз керек қой. Жететін жерімізге жетуіміз керек қой, 50 теңгеміз бердік қой. Өңір басшысының бұл әрекеті сыр елі тұрғындарының наразылығын тудырғанда. Қызылордалықтар, кейін бүкіл ел Әбдіқалықова ханымға ханның қызы деген мәртебе беріп тәж кигізді. Әдемі киініп алып ештеңе бітірмейсіздер деген ауыр-ауыр сөздерді де айтып жатты. Саламатсыз ба, апай. Сіз бе Қызылорда облысының әкімі? Сіз келе атырмын деп жолдың бәрін жаптырдыңыз ба? Бізді келе ата қойсақ жете алмай жолдан бізді маршрут тоқтатып түсіңдерді бері қарай жаяу келдік қой больницаға. Больницаға келе жатыр деп, осы келе жатыр деп. Ханның қызысыз ба? Жолды жаптырады. Неге өтесіздер келіп? Келе жатқанда. Халықты қорлайсыздар, халықпен бірге емессіздер. Келесіздер әшін сәнін түсіп, ән түсіп кетесіздер, дымда бітірмейсіздер. Әдем киімді киіп ал. Ханның қызындай жалақы алғаны да бар. Тіпті айлық табысының соммасын айтқанда саннан жаңылып жатты. Әлде артық әңгіме болып кетеді деп қысқартып айтқысы келді ме екен, ол жағын білмедік. Моя зарплата установлена в соответствии с законодательством 986 тысяч тенге. Плюс в этом году принято решение, значит, повышение на 1,9 по факторной бальной системе. Сейчас последняя зарплата, ну, ориентировочно 986 умноженная на 1,9. Так, сколько вы последняя ваша Я зарплата? Думаю, где-то 1 800 000. Ал әкім мансабы осы Қызылорда облысында басталған Бердібек Сапарбаевтың інісі ағасының жолын қуып келе жатқандай. Ақорда Бердібек Мәшбекұлын қызметтен ала сала оның туған бауырына Қызылорда облысын сеніп тапсырды. Осылайша Мәшбек әулеті бір күнде әкімсіз қалмады. Который задается мне уже около, наверное, 15 лет. Началось из Восточного Казахстана, продолжается в Жамбылской области. Во-первых, я об этом говорил в Восточно-Казахстанской области. У меня никакого завода нет. Если бы у меня был завод, может быть, я у меня работал бы. Второе, когда идет строительство дороги, там, улицы или там еще что-то, надо смотреть, бордюры есть или нет. Это первое. Второе, в каком состоянии это бордюры. И после этого уже принимается решение. Обязательно, когда это строятся дороги, люди надо делать бордюры. Осылайша халық арасында бордюрбек атанып кеткен ол персиктің жанашыры ретінде де танылды. Иттің өліміне орай басу айтамын деп, басы дауға қалғаны қаперіңізде болар. Жұрт төрт аяқтың арманы жоғау асылы, жаназасыны анау мұнау емес, әкім Сапарбаевтың өзі келді деп әжуәлады. Сендер шашылды десе баса басыңдар ғой. Сендер ішіп айтқан жоқ қой, бәрін атыңдар, қырыңдар. Сендер әуелі соның бәрін анықтауларың керек еді. Мынаның адамға зияны бар ма, жоқ па? Балдарды ертең таба ма, қаппай ма, ауру ма, одан кейін барып. Одан кейін жаңа айтқандай іздеу керек еді. Иесі бар ма, жоқ па? Содан кейін барыңыз. А сендер сразу. Не десек те, Бердібек Мәшбекұлын итпен іздеген депутаттар оны ақыры қызметтен кетіріп тынды. Өңір басшысын жерден де, көктен де таппаған мәжілісмендер зейнеткер болса, зейнетке шығуы керек деп батыл мәлімдеме жасаған еді. Когда выезжает депутат, у нас было 3 депутата, но поверьте, мы не встретили там ни акима Жамбылской области, даже ни зама. Хотя в области столько проблем, и эти проблемы, они остались сами по себе с населением. Я считаю, что аким Жамбылской области, если, извиняюсь, пенсионер, он должен уйти на пенсию, но есть молодые, которые будут заниматься проблемами общества. Құрметті көрермен, биліктегі ауыз түйістер әзірге осындай. Сіздіңше қай шенеунік қандай ісімен есте қалды? Пікіріңіз болса, комментарийге қалдырыңыздар, бірге талқылаймыз. Хабарымыздың кезекті саны ұнаса, лайк басуды да ұмытпаңыздар. Бүгінге бар айтарым осы. Жақсылықта жолығайық.